Мама. Не? Енді қазір өйстіп отыра бергенде пойыздан кешігесіз ғой. Ай, кешіксек кешігеміз да? Не? Енді такси шақырып қойдық қой сізге. Керемет джип машина келіп тұр, сізді апарып тастайды. Әй, жаңағы күйеу бала келсін да, шығарып салмай ма? Ойбай, апа, сіз білесіз ғой, күйеу балаңыз жаңа ғана үйде отты ғой. Тек бір звонок келді да, тек ұшты да кетті. Білесіз ғой, ол көпшіліктің адамы, халықтың адамы, бәрі іздейді оны деген. Әй, не көпшіліктің адамы болып ол милиция ма, скорый ма бізбен баратын? Қойшы. Келіп шығарып салмай ма адам құсап? Ай, имам деген 5 минут намазын оқып үйіне келмей ме екен? Енді мына такси келіп тұр, қазір ана такси да кетіп қалады. Кетсе кетеді да не? Баяғыда ата-бабаларымыз ешекпен, атпен бәрін жетіп ала берген, жаяу-ақ жеткен. Әй, мен не дедім оған? Әй, әкең жаман дедім ба? Айналайын, шырағым, қарағым дегеннен басқа не айттым? Келсін, бәрін бетіне айтайын, сосын кетем өзім-ақ. Жаяу кетсем де кетем. Ой, мама, қойыңызшы енді. Қоймаймын. Ай, әр келгенде осы ғой. Әкелуін әкеледі, шығарып салмайды. Осыдан келсін, мен бәрін айтып кетуім керек. Ішімде еш нәрсе қалдырмай, бәрін айтып кетемін. Сосын қайтып келмеймін де. Мама, келді енді күйеу балаңыз. Ассалаумағалейкум рахматуллахи. Келдіңіз ба, отағасы? Иншаллах, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Апатай? Ау, уақыт болып қалды ғой, пойыздан кешігесіз қазір. Заттарыңыз тұр әлі, пойызға кешігіп қаласыз ғой жолға. Ойбай, келді. А, субханалла, келдік. Әй, не? Әкім болып кеткесін ба? Галстук тағып? А, о не дегеніңіз? Жаңа бір қызметте болған бір кісі, сол кісіні шығарып салған еді, сол шетелден қонақтар келген. Шамалы былай көрнекті болып тұрсын деп тағып алып. Әйтпесе күнде тақпаймын негізі. Шетелден келген адамдарды күтесін, шығарып саласың. Иншалла, иншалла. Шариғатыңда күнде ана жамағатқа айтасың. Ананы сыйлау керек, ананы сыйлау керек. Өте дұрыс айтасыз. Құрметтің бәрі анаға болу керек. Ендеше ол шариғатыңда енені сыйла деген жоқ па еді? Апатай, о не дегеніңіз? Сіз де менің анамсыз ғой. О не дегеніңіз? Мен олай бөліп жармаймын. Шариғатта олай демеген. Ол жұбайыңның анасы да анам, менің анам да анам. Екеуіңіз бірдейсіздер маған. Ендеше неге шығарып салмайсың? Қалай айтсам, апатай, мен молдамын, білесіз. Мен шығарып салғандар қайтып бұл өмірге келмейді. Сіз сол кеп тұрсыншы деп әдейі шығарып салмаймын ғой мен сізді. Жарайды, енді осы жолы шығарып салайын. Аузубиллахи минаш шайтан. Ай, ойбай! Ойбай! Не болды? Шығарып салмай-ақ қой. Ойбай, тиме! Тиме! Бар, айналайын. Өзіңнің шаруаңды істей бер. Өзің келдің, өзің кетем. Тиме! Ай, ойбай, тиме! Тиме! Тиме, тиме, ойбай, өзің кетем. Жарайды, апа. Тиме. Қандай адам еді? Ай, ойбай! Қарызыңызды кім өтейді? Қарызыңызды кім өтейді? Ойбай, енді қайтып. Алдыңыздан жарылғасын, апа, алдыңыздан жарылғасын. Ой, ой, субханалла, Алла күнәмізді кешірсін. Алла күнәмізді кешірсін. А, бәйбіше? Ау, бәйбіше. Ау, отағасы. Төсек сал, тамақ сал, тамақ сал. Қарным ашып кетті. Ой, субханалла, Алла күнәмізді кешірсін. Алла күнәмізді кешірсін.